Біздер отбасын құратын кезде тойға қатты дайындаламыз. Жастарымыз тойға қатты дайындалады. Ата-аналарымыз тойға қатты дайындалады. Барлық қаржымызды, барлық энергиямызды тойға жұмсаймыз. Бірақ біздер өзіміздің балаларымызды тойдан кейінгі өмірге дайындамаймыз. Жастарымыз тойдан кейінгі өмірге дайындалмайды. Тек қана тойға дайындалумен шектеледі. Кемінде тойға құда түсуі, сырға салуы, тәтті шайы, тағы басқасы деген сияқты кете береді. Түрлі жаңағыдай шараларымызды жасаймыз. Әрине, оның барлығын ысырап қылмай жасайтын болсақ, өз орнымен әрине орынды. Бірақ біз барлық жиған тергелімізді, барлық энергиямызды тойға жұмсаймыз да, балаларымыздың тойдан кейінгі өміріне балаларымызды дайындамаймыз. Оған ешқандай қаржы жұмсағымыз келмейді. Сол өмірге дайындауға. Міне сондықтан біздің жалпы мамандардың айтуынша, біздің елімізде 150 мыңға жуық адам отбасын құрады екен бір жылда. Соның 1/3, яғни 45 мыңдайы түрлі себептермен ажырасады дейді, өкінішке орай. Міне, әсіресе ер адамдар бұл отбасын құру үлкен жауапкершілік. Сол жауапкершілікті сезіне білу керек. Ата-аналар ең кемінде болмады дегенде өздері дұрыс отбасылық тәрбие бере алмаған болатын болса, кемінде балаларын сол өмірге дайындау керек, отбасылық өмірге дайындау керек. 5-6 кемінде кітаптарын алып беріп, бала мына кітаптарды оқы, отбасылық өмірге дайындал, сенің мойныңда ертең үлкен аманаттар болады, сен сол аманатқа қиянат қылмауың керек деп балаларға кемінде соған қатысты, отбасыға қатысты мәліметтер беру керек, сондай кітаптарын алып беру керек. Оған да не істеу керек? Қаржы жұмсау керек. Жалпы бізде қазақта мынандай сөз бар. Пайғамбар да күйеу баласын сыйлаған дейді. Оның мағынасы әрине кең. Сол мағынаның біреуісі өсіп келе жатқан қыз бала, ол аманат. Әке-шешесі оны мәпелеп, әкесі қорған болып, шешесі өзінің мейіріміне бөлеп, бауырлары қорған болып оны өсіреді. Кейін оны басқа бір, яғни адамға, басқа бір жігітке береді. Өзі танымайтын, яғни берген кезде бұл үлкен аманатын ата-ана сол күйеу баланың мойнына артады. Сол әкенің мойнындағы аманатын, бауырлардың мойнындағы аманатын көтергеннен кейін сол күйеу бала, соның ауыртпашылығын білгеннен кейін ата-анасы да сондай күйеу баланы не қылған? Құрметтеген. Өйткені ол күйеу бала сондай ұлы, үлкен жауапкершілік алып, аманатты мойнына алып жатыр. Бұл өмірде де ертең Алланың алдына барғанда ол ер адам, ол күйеу бала сол аманатына істейді, жауабын береді. Сол аманатына қиянат қылмауы керек. Біз соны әсіресе ер балаларымызға да, қыз балаларымызға да осы отбасылық өмірге дайындауымыз керек. Білмесек, жастарымыз білмейтін болса, соған қатысты мәліметтер беруіміз керек, соған қатысты кітаптарды біз алып беріп, сол өмірге не қылуымыз керек? Дайындауымыз керек.